Сәлем достар, сіздермен мен Бека. Бүгін біз обычный видео түсіретін боламыз. Бүгін біз блог лайкпен менің основной каналыммен сөйлесетін боламыз. Ендеше бастайық. Бірінші неудачный момент блог лайкта. Блог лайктан бастайық. Істейткенді. Өйткенісі блог лайктан өте көп адамдар кетті. Денис Микс, Алмасел, Пончи мен уже живой. Новый годный обновленияда кеткен. Бірақ TikTok ол енді сталы ютубер дегім келеді, бірақ оны просто айтқым келмейді. Өйткені блогсты лайк өліп жатыр ма, өлейін деп жатыр ма. Бірінші причина ол актив деп ойлаймын. Өйткені актив деп тұрмын. Мен актив туралы білмеймін, тек читерлер ғана білем. Ол алшы блог лайкқа тиісе берген, мені чит етіп қатты жынды читтер. Мен көргенмін, мен кездестіріп алғанмын кей кезде читер алды. Болды, енді блог лайк туралы бітірдік. Енді основной каналым туралы. Основной каналым менде 27 подписчик. Бірақ ешкім көрмейді. Мен былай деп ойлаймын, менде енді новый телефон болады. Өйткенісі мен папамның соткасында ойнап видео түсірем. Сондай ғой тула достар енді. Блин, тағы да. Еш достар. Енді причиналарды бастайық одан да. YouTube каналымды енді ешкім көрмейді, просто достарым көреді. Бір-бірімізге лайк басамыз, бір-бірімізге тіркелеміз. Я достар, мен кегесте мощный монтаждаған бірінші видеомды, анау Майнкрафтқа скачать етуге. Соны жынды скачать еттім. Монтаждавать еттім. Өйткені енді гигабайт жетпей қалып тұр енді. Енді менде сотка болады деп ойлаймын. Аты Vivo. Vivo ғой аты. Мощный Vivo алып берем деген папам. Өйткені сол алып бергісі келген, өйткені соткасын ала бермеу үшін, конечно. Просто тиіспеймін папама, просто видео түсіргім келмеді. Енді наконец-то мен видео түсіре аламын, наконец-то, достар. Мен соны күткенмін қатты. Қашан видео түсірем. Даже мешать ете берген видеолар бар болған. Менің мамам, папам. Сондай ғой енді. Просто папам былай айтады, просто жақсы сөйле. Людей сосын естілініп қояды да, видео қылтылынады. Енді сол үшін сал болыңыздар, просто сал болыңыздар.